оқушысы Балтабек Айрон. Халықаралық балалар мерекесіне орай Мағжан Жұмабаевтың «Мен жастарға сенемін» өлеңін сіздерге жолдаймын. Мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат оларға ар, мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған, көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Мен 5 В сынып оқушысы Ерікова Сезім халықаралық балалар күніне орай Базарбай Исаевтың «Қуан, қазақ, күн туды, қуанатын» өлеңін сіздерге жолдаймын. Ендіктерді аралап еркін дүбір, алаулатты керемет көркінді нұр. Алақайлап аспанға атып тұрып, берекелі бастағы бөркінді бір. Қуан, қазақ, күн туды, қуанатын. Қазақ елі азат, қазақ жері азат, қазақ ері азат. Бұдан нұрлы шақ бар ма, бұдан асар бақ бар ма? Қуан, қазақ, күн туды, қуанатын. Әдіптеді арманда әуелгі үміт, кекете алмас қазақты жау ел күліп. Тәуелсіздік туындай биік еңсең, кетті бүгін келмеске тәуелділік. Қуан, қазақ, күн туды, қуанатын. Қазақ елі азат, қазақ жері азат, қазақ ері азат. Бұдан нұрлы шақ бар ма, бұдан асар бақ бар ма? Қуан, қазақ, күн туды, қуанатын.